Сәлем, каналыма қош келдіңіздер! Бүгін мақал мәтелдерді жалғастырайық. Адассаң, көппен адас, көпке топырақ шашпа. Халық айтса, қалып айтпайды. Халық сөзі қаһарлы. Ерден аспақ болса да, елден аспақ жоқ. Ел ағасыз болмас, тон жағасыз болмас. Орта жүзді қамшы беріп дауға қой, ұлы жүзді қауға беріп малға қой, кіші жүзді найза беріп жауға қой. Данышпан айтса, ел айтқаны, елдің қамын жеп айтқаны. Кемеңгер кеңес таппай қоймас. Талайлымен таласпа. Өз еліңнің иті де қадірлі, туған жердің түтіні де тәтті. Танымайтын жердің ой шұқыры көп. Адалдық үшін арыдым деме. Кеңеспен кескен бармақ ауырмайды. Кеңеспен кескен тон келте болмас. Кімнің жерін жерлесең, соның жырын жырларсың. Туған жерің түсіңе кіреді. Өз елім өлең төсегім. Сарала қаз көлін сағынар. Жеріне қарай жемісі. Өз елімнің басы болмасам да, сайының тасы болайын. Ел қариясы, ел қазынасы. Елінен безген оңбайды, көлінен безген қонбайды. Құлан кісінесе, үйір жиналар. Отан оттан да ыстық. Отансыз адам ормансыз бұлбұл. Ұранды ердің ұрпағы қайсар. Қонған жердің қадірін көшкенде білерсің. Ерлік елдің сыны. Ерлік білектен емес, жүректен. Елін сүйген ер болар. Батыр туса, ел ырысы, жаңбыр жауса, жер ырысы. Ер сыншысы елі. Ер шекіспей бекіспейді. Ер талабы ертеңді меңзер. Бір оқты бұлан көтереді, екі оқты ұлан көтереді. Қашпақ қумақ ергесін, көшпек қонбақ жергесін. Қабырғалы қаранар қабырғасын сөксе бақ етпес. Ер ырыстың кілті. Ерді қорласаң, састырар, асты қорласаң, құстырар. Еменнің иілгені сынғаны, ер жігіттің ұялғаны өлгені. Ер жолдасы тәуекел. Күшті кісі алып та жығады, шалып та жығады. Ер басында күн туса, бұта түбі үй болар. Бөрікті тастап, бөріден құтылуға болмайды. Жалынған қорған емес, жағалаған қорған. Әйт-шу деген атаңға күш, әуп деген жігітке күш. Жауға жаныңды берсең де, сырыңды берме. Айласыз батыр алдырар. Бөріден қорыққан орманға бармайды. Кебенек киген келеді, кебін киген келмейді. Тәуекел тас жарады. Тәуекелдің кемесі суға батпас. Жақсы аттың жалын сақтағанша, жақсы ердің көңілін сақта. Болат қайнауда шынығады, батыр майданда шынығады. Жүк ауырын нар көтерер, ел ауырын ер көтерер. Батырдың қаһары еліне қорған. Жүректе қаһар жалындаса, бойда қайрат арындар. Үлкен бастар, кіші қостар. Ерлік ел есінде. Еліне сенген еңкеймейді. Ұланы бар елдің ұраны бар. Мал жисаң, қонысын тап, ас жисаң, ыдысын тап. Кәсіп, кәсіп түбі нәсіп. Еңбегі аздың өнбегі аз. Жатқанға жан жумас, жалқауға мал құралмас. Ерді еңбек жеткізер. Ердің атын еңбек шығарады. Еңбегінен ел таныр. Байлықтың атасы еңбек, анасы жер. Ісі кенеулінің есімі елеулі. Қайратың бар да мал тап. Жан қиналмай жұмыс бітпес. Талап қылмай мұратқа жетпес. Жақсы жұмыс жанға тыныс. Ырыс алды ынтымақ. Еңбек ет те міндет ет. Жұмысы бардың жүйкесі тыныш. Еңбек еткен емеді, еңбексіз не өнеді? Қолынан келген қонышынан басады. Көрнекті іс көмілмейді. Еңбек етсең, емерсің, ерінбесең, жеңерсің. Сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Назарларыңызға көп рахмет. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.